Әр күн құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Гүлнәр Жанболатқызы. Облысымызда 21 маусым күні Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы өтті. Бұл жылғы сессия бірлік жасампаздық өрлеу тақырыбында болды. Аймақ басшысы Нұрлан Оранхаев Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім мен ұлттық бірліктің қозғаушы күші ретіндегі маңызды рөлін атап өтті. Сессия қазақ тілін дәріптеу, мемлекеттік ұлттық саясатты іске асыру және елдегі қоғамдық саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету мәселелеріне арналды. Достық үйлер ассамблеяның маңызды бастамаларын іске асыру үшін жалпы ұлттық интеграцияның қажетті алаңы және сенімді базасы бола білді. Облыста осындай 5 достық үйі Қазақстан халық ассамблеясының көптеген қоғамдық институттары жұмыс істейді. Жыл басынан бері олардың бастамасымен 60 мыңнан аса адамды қамтыған 500-ден астам әлеуметтік маңызы бар шаралар өтті. Құрметті ассамблея мүшелері, бүгін Абай облысында бірлік, жасампаздық, өрлеу тақырыбында Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясы өз жұмысын бастады. Сіздермен дәл осында келелі жиында кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Ассамблеяның ел бірлігін нығайтуда олар алар орны мен қосар үлесі көп екені белгілі. Қоғамдық келісім мен тұрақтылықтың кепілі болған саяси институттың әлі де талай игі істің бастамашысы болатынына сендім. Ата бабамыз қысқа жіп күрмеуге келмейтін қысылтаяң шақтарда ауызбіршілікті, адалдықты, ынтымақты ту етіп көтерген. Әсіресе көптің мәселесін қара бастың қаннан жоғары қойған. Өз кезегінде ассамблея мүше этномәдени орталықтар, қоғамдық институттар түрлі мәдени шараларға мұрындық болып қана қоймай, волонтерлік және қайырымдылық шараларға ұйытқы болды. Тәуелсіздік, жанашырлық, қамқорлық сияқты қасиеттерді дәріптеуде. Ассамблея мүшелері еліміздің болашағы жарқын болу үшін еңбек етіп жүрген нағыз отаншыл азаматтар. Ұлы Абайдың ақыл, қайрат, жүректі бірде ұста, сонда толық боласын, елден ерек деген сөз бар. Басында санасы сергек жауапкершілігі жоғары адамдар ғана қоғамды жаңғыртады. Биыл ішкі саясат басқармасы қолдауымен этномедиация орталығы мен жомарт жан орталығы өз жұмыстарын бастады. Бұл жаңа алаңдар жобаларды іске асыруға және қоғамды ынталандыруға ықпал етеді. 1000 бала республикалық жобасы аясында өңірдегі әртүрлі этностың 12 өкілі қатысатын ел тірегі тіл облыстық байқауы өтуде. Абай облысы бүкіл әлемге жаған бейбітшіліктің орталығына айналды. Осының барында Қазақстан халқы ассамблеясының этно орталықтарымен бірлестіктері тікелей атсалысып 30 жылдың ішінде осындай жолға жетті. Сондықтан мынау Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың осы өтіп жатқан жолы бұл адалдықпен шыңдалған әлем танылған жаңа Қазақстанның жаңа жолы. Жаңа жолына жаңа жастар келді. Осы жастардың арқасында біздің Қазақстанымызда береке бірлік өтіп жатыр. Бүгінгі өткізіп жатқан Абай облысындағы сессияның өткізуі Нұрлан Телманұлы бұл Абай облысындағы ең бірінші Абай жолының жаңа жолы басталды деп білеміз. Себебі бізде өте интеграция жүріп жатыр. Біз бейбітшілікті қалаған елміз. Біз өзімізді өзіміз тәуелсіздікті өзіміз жасаған елміз. Біз келешегімізді болашағымызға өзіміз сенген елміз. Сондықтан біз ешқашан біз президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтқандай біз ешқандай саясатқа идеологияға. Аймақ басшысы Нұрлан Оранхаев Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім мен ұлттық бірліктің қозғаушы күші ретіндегі сессия аясында Қазақстан халқы ассамблеясының жаңа мүшелеріне куәліктер мен төсбелгілер табысталды. Бірінші маусым Семей қаласының облыстық Абай атындағы әмбебап кітапханасында қазақша куиз облыстық интеллектуалды ойыны өтті. Куиз ойында департаменттер мен басқармалардың мемлекеттік қызметкерлері қатысты.
Интеллектуалды ойынның мақсаты мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кенейту, мемлекеттік тілді жетік меңгерген мемлекеттік қызметшілердің үлесін арттыру, ұлттық құндылықтарды, Абай елінің ұлы тұлғалары мен тарихын, киелі жерлерін дәріптеу негізінде. Абай облысының мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы шараның ұйымдастырушысы болып табылады. Сайысқа құрамында 3 адамнан тұрады, департаменттер мен басқармалардың командалары қатысты. Кешірім өтінемін. Қазақстан Республикасының кәсіптік мерекелерінің тізбесінде бізде 24-ші және 23-24 маусым күндері Қазақстан Республикасының судьялары, сот қызметкерлері, полиция қызметкерлері және мемлекет қызметшілері күні болып белгіленген. Осы мерекеге орай біз мемлекеттік тілді меңгерген мемлекеттік қызметшілердің үлесін арттыру мақсатында, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту мақсатында осы қазақша квиз өткізіп отырмыз. Бұл бүгінгі қазақша квизға біздің облыстық соттан, мемлекеттік қызмет істері агенттігінен және біздің облыстың департаменттері мен басқармаларынан мемлекеттік қызметшілер қатысып отыр. Бүгінгі біздің квизіміз 7 кезеңнен тұрады. Бұл жерде 7 кезеңде біздің осы Абай облысының ұлы тұлғалары, тарихы және ұлттық құндылықтарға қатысты сұрақтар қамтылған. Жалпы көз сөзі ағылшын тілінен аударғанда викторина, сауалнама деген мағынаны білдіреді. Ойын ретінде шамамен 1975 жылдарда танымал бола бастады. Мұнда қатысушылар топ болып бірігіп сұрақтарға тапқырлықпен тез әрі шамамен 30-60 секундта жауап беруден бөлек логикамен де сыналады. Жарыстың орташа ұзақтылығы 2-2,5 сағат. Интеллектуалды қаланда шамамен 35-50 сұрақ қойылады. Еуропада зияткерлік ойын өткен ғасырда қанатын кеңге жайса, көршілес Ресейде бұл 2010 жылдың ортасындағы аудитория жинаған. Енді бүгінгі шара бұл нағыз ақыл мен ойдың шарасы екенді. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда дейді ғой. Кіл жүйрікте кім жүйрік екенін ой санасымен, ақыл жүйесімен есептейді. Үлкен бір келелі жиын келелі шара болған тұр. Бұл енді интеллектуалды ойын әрі қызықты, әрі қиын, әрі ұтымды жауап талап ететін болғандықтан оның үстіне мемлекеттік қызметкерлер күні мен тұстас келгендіктен де осы шараға келіп атсалысып қатысып жатқан жайымыз бар. Енді шара ойдағыдай өтеді деген ойдамын жалпы. Барша қатысушыларға сәттілік, енді өзімізге жеңіс тілейміз. Қашанда солай ғой. Бастысы барлығы орнымен және барлығы ойдағыдай өтсе дейміз. Абай елі, Абай жері жайында білу бәрімізге міндет. Сол міндетті мінберінен табылуға тырысамыз. Ең бастысы барлығы өз жүйесінде жүйелі түрде сарапталып өтсе деген. Жастардың арасында кең тарала бастаған интеллектуалды сайыс ойы ұшқырлардың бас қосатын бірден бір ортасына айналып келе жатқаны қуантады. Қазір ақылды, білімді, үнемі ізденісте болу сәнге айналды. Осы ретте көз ойындары белгілі бір ақпараттарды қорытуға, адамдарға өзіңді дәлелдеуге мықты екенді мойындататын орта десек те болады. Кейбіреулер тіпті апта бойы жиналып қалған негативті эмоциясын шығаруға келеді. Камила Нартова, Галижан Сакенов, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Алматы облысында Айбын 2024 халықаралық әскери патриоттық жастар жиыны өтті. Жиында Абай облысының оқушылары үздік үштікке енген. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жиынға Қазақстанның барлық өңірінен сондай-ақ Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Беларусь, Ресей елдерінен келген 44 команда 700-ден астам жасөспірім мен оқушылар қатысты. Жиын алаңында Айбын дарыны зияткерлік байқауы, Айбын жұлдызы шығармашылық байқауы өткізілді. Онда Абай облысының Абай қырандары командасы 3-ші орын алса, дарынды балаларға арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жас Ұлан арнайы ерлер мектеп-лицей-интернатының тәрбиеленушілерінен құралған 2-ші команда жүлделі 2-ші орынды иеленді. Жалыз биыл халықаралық дәрежеде өтті 10-ші юбилейный Айбын Алматы қаласында Әли полигонында өтті. Ол халықаралық дәрежеде 6 мемлекеттің командалары қатысты бұл жарысқа. Жаңағы Россия, Белоруссия, Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжан, Қазақстан командалары және 50-ден аса команда осы додаға атсалысты. Соның ішінде бүгінгі таңда Абай облысының намысын қорғап барған Абай қырандары командасы өзінің жақсы нәтижесімен оралып отыр. Ең мықты қарсылас дейміз, бәрі жарыс болғаннан кейін бәрі командалар дайындалып келеді ғой. Демболы халықаралық дәрежеде өтіп жатқан болған әр команда өзін мықтымын деп санайды. Бірақ соның ішінде де бір озып шығатындары болады.
сол озып шыққан ішінде біз қатарындамыз. Сондықтан біз өте қуаныштымыз осы Абай топырағынан, киелі топырақтан барып осындай жеңіспен оралғанымызға. Бұл біздің бірінші жеңісіміз емес. Біз 10 жылдың ішінде бірінші, екінші орын дарында иелегенеміз. Биылғыда міне жеңіспен оралып отырмыз. Және 9 түрінің 6-7 түрінен біз жеңімпаз атанып отырмыз. Қатысушы командалар АК-74-ті толық емес бөлшектеу, пневматикалық мылтықтан ату, 1000 метр және 3000 метр жүгіру, турнике тартылу, әскери эстафета, арқан тарту тапсырмаларын орындады. Жалпы есепте облыс құрамы 3-ші орын тұрақтады. Жалпы жарыс Али полигонында Алматы қаласында өтті. Жарыс өте жоғары деңгейде 6 мемлекеттің қатысуымен өтті. Жалпы бұл жарыста Өзбекстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Беларусь, Ресей мемлекеттері қатысты. Жалпы Айбын халықаралық жастар жиыны бұл жерде көп ойлайды әскери патриоттық сала болғандықтан автомат шашу, тир ату деп, бірақ та бұл жерде физикалық тұрғыдан да және де шығармашылық тұрғыдан да жоғары деңгейде болу керек. Өйткені біз Айбын жұлдызы шығармашылық сайысында алаш зиялыларын қойған болатынбыз. Дәл осындай өзіміздің белгілі бір заттарымызды дәріптеу біз үшін үлкен бір әсер болды. Жалпы біз 3-ші орын иеленген болатынбыз. 1-ші, 2-ші орында Ақмола облысы және де Түркістан облысы иеленген болатын. Әрине өте жақын болдық, өйткені бірінші күндері біз астыдан бастаған болатынбыз. Автомат мергендікке тир атудан төменге түсіп, бірақ та физикалық дәрежеден және де шығармашылық интеллектуалдық сайыстардан басып оздық. Біздің Арлан командамыз Айбын әскери патриоттық жиында 2-ші орынға ие болды. Бұл жиында Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан және Әзербайжан командалары қатысты. Былтырғы жылы 2-ші орын алғанымен келесі жылға 1-ші орын алуға деген мақсатты қойып отырмыз. Біз жаздың басынан бері Шубинскқа барып дайындық жасадық, түгел командамен сонда 15 күн дайындалып Айбынға аттандық. Әскери патриоттық жиын 16-22 маусым аралығында Алматы облысы Нұрмағамбетов атындағы Құрлық әскери институты Әли оқу орталығында өтті. Былтыр жалпы есепте Абай облысы 5-ші орында болса, биыл үздік үштік қатарына енді. Инабат Асхатқызы, Галижан Сакенов, Арлан Исаков, ТВК Алты арнасы. Қала ішінде заңсыз жарнамалар алынып тасталды. Таза Қазақстан республикалық акция шеңберінде Семей қаласында жарнамалық белгілер мен плакаттарды бақылау жалғасуда. Мониторинг барысында бірқатар заңсыз ілінген жарнамалық баннерлер мен конструкцияларды бөлшектеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар қаланың көркін бұзып тұрған жылтыраған ескірген постерлермен алынып тасталды. Рейд барысында қаланың шоп субъектілерінде заңсыз жарнама орналастыруға жол бермеу туралы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Елімізде колледждерге түсу үшін құжаттарды тапсыру 25 маусымда басталады. Бұл туралы Абай облысының білім басқармасы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте мәлімдеді. Толығырақ келесі сюжетте. Техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білімі бар кадрларды даярлауға мемлекеттік тапсырысты орналастыру туралы Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінің 2022 жылы 27 тамызда номер 81 бұйрығы бекітілген болатын. Осы талаптарға сәйкес 5-10 маусым аралығында облыс колледждерінен 2024-2025 оқу жылына мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру конкурсына қатысуға өтінімдер мен тиісті құжаттарды қабылдау жүргізілді. Алдағы оқу жылына мамандықтар бойынша техникалық, кәсіптік, орта білімнен кейінгі білімі бар кадрларды даярлауға мемлекеттік білім беру тапсырысының жалпы көлемі 5900 орын. Оның ішінде орта буын мамандықтарына 3810, ал жұмысшы мамандықтарына 2090 орын беріледі. Енді қазіргі таңда бізде техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарына құжаттарды қабылдау басталмақ. Ол ертеңнен бастап 25 маусым айынан 25 тамыз айына дейін жүзеге асырылатын болады. Биылғы қабылдаудың ерекшелігі тек қана электрондық түрде, электрондық формат арқылы жүзеге асырылатын болады. e-gov.kz порталы арқылы және де бірыңғай жүйе арқылы жүргізілетін болады. Ол мына коррупциялық тәуекел дейміз ғой. Коррупциялық тәуекелдің алдын алу мақсатында жүргізілгелі отыр.
Барлық құжаттар egov.kz электрондық үкімет порталы арқылы беріледі. Талапкерлердің, ата-аналардың немесе заңды өкілдердің электрондық цифрлы қолтаңбасы болуы тиіс. Құжаттар оқу ағарту министрлігі енгізген бірыңғай портал арқылы өткізіледі. Егер талапкердің электронды түрде өтініш беруге мүмкіндігі болмаса, онда колледждерде өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары арқылы өтініш бере алады. Талапкер 4 мамандық пен 4 колледжді таңдауға құқылы. Бірінші мамандық басымдыққа ие болады. Өйткені былтырғы жылы бізде бірнеше оқу орнына түскен, немесе медициналық анықтама сатып алу фактілері орын алды. Осы электрондық портал арқылы жүзеге асқанда ол тәуекелдер болмайды деп ойлаймын. Және де бұйылғы жылы мына денсаулық сақтау министрлігімен интеграция жүзеге асырылады. Медициналық анықтаманы қолға алып қажеті жоқ. Медициналық анықтама ол интеграция арқылы өзі жүктеліп алатын болады. Ол үшін міндетті түрде медициналық сараптамадан өту қажет. Жәнегідей сатып алу фактілері онда орын алмайтын болады. Ирина Жакупбаева бұйыл мұндай құқық бұзушылықтарға жол жоқ дейді. Айта кетейік, колледждерде 25 маусымнан бастап қабылдау комиссиясы жұмыс істейді. Ол барлық талапкерлерге және олардың ата-аналарына кеңес береді. Мерей Серікқызы, Марат Сагимбаев, Арлан Исаков, ТВК Алты телеарнасы. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам, келесі жүздескенше аман болыңыздар.